Қалмай шығарамын. Сөйлемеңіздер. Ассалому алейкум. Хабар 24 арнасының эфирінде күн тәртібі бағдарламасы, студияда Дархан Абдуахит. Бүгін мемлекет басшысы сенат отырысына қатысып, бірқатар маңызды мәселеге назар аударды. Осы жиында президент конституциялық соттың төрағасы лауазымына Эльвира Азимованы ұсынды. Ал Артур Ластаев адам құқықтары жөніндегі уәкіл қызметін атқаратын болды. Біз сенат отырысында айтылған мәселелерді бүгін талқылаймыз. Талқылауға саясаттанушылар Қазбек Майгелдинов, Индира Рыстина және президент жанындағы адам құқығы жөніндегі комиссияның мүшесі Абзал адвокат Абзал Бекбосынов мырза қатысатын болады. Құрметті көрермен, күн тәртібі бағдарламасының WhatsApp желісі жұмыс істеп тұр. Егер қояр сұрақ болса, 8700-239-4900 нөміріне жазыңыздар. Сонымен құрметті спикерлер, бүгінгі талқылауды бастаймыз. Индира ханым, сіз білесіз, бүгін президент келесі жылы барлық саладағы реформалар жалғасын табады деді. Сонымен ендігі жылғы меже қандай, қай бағытта іргелі өзгерістер болғалы тұр? Саламатсыздар ма? Жалпы барлықтарымызға да белгілі, біздің еліміз күрделі саяси, әлеуметтік, экономикалық реформалардың аясында биылғы жылын өткізіп жатыр. Егер жалпы былай шолу жасап қарайтын болсақ, биыл күрделі саяси өзгерістер орын алды. Бұл конституцияға енгізілген өзгерістер, оның өзгеруіне бағытталған референдум, сонымен қатар президенттік сайлау өтті. Осы тізбекті жалғастыратын болсақ, барлығымызға да белгілі, президенттің де осы қыркүйектегі жолдауын да айтылды, келесі жылы, яғни алдымыздағы 2023 жылы бізде мәжіліс және маслихат депутаттарының сайлауы өтеді. Бұл өте күрделі саяси оқиға болады және бұл сайлау кампаниясының өзгешелігі ендігі кезекте біздің маслихаттарымыз аудандық деңгейде толығы мен мажоритарлы жүйе арқылы тікелей сайлаумен сайланатын болады. Ал облыстық және мәжіліс, облыстық маслихаттар және мәжіліс жартылай мажоритарлы, жартылай партиялық тізіммен сайланатын болады. Яғни алдымыздағы саяси науқан сайлау аясында күрделі азаматтық қоғамның тексерісіне бағытталған. Сонымен қатар келесі жылы іргелі саяси оқиғалардың бірі ретінде біз пилоттық режимде аудан және қала әкімдерінің сайлануына көшетінін көреміз. Себебі бізде 2021 жылдан бастап ауыл әкімдерінің сайлауы орын алғанын барлығымыз білеміз, ауылдық округтардың әкімдерін. Ал міне негізі 23 жылдан бастап пилоттық режимде, ал 24 жылы толығымен біз аудан әкімдерінің осы тікелей сайлауына көшетін боламыз. Сондықтан да саяси тұрғыдан алып қарайтын болсақ, бізде күрделі өзгерістер орын алып жатыр. Бұл енді сіздің айтып отырған саяси тұрғыдан, ал әлеуметтік экономикалық бағытта реформалары әрі қарай жалғасын табады. Егер әлеуметтік экономикалық бағытты алып қарайтын болсақ, қыркүйектегі президенттің жолдауын алып, оны келесі жылға әлеуметтік экономикалық дамудың картасы деп те қарауға болады. Биылғы жылдың басынан бастап, биылғы жылы осы жолдаудан кейін алынған өзгерістердің өзі осы 2023 жылдан бастап енгізіле бастайды. Ол ең бай көзге түсіп айтарлығымыз бұл мысалы әйелдердің ақылы декреттік демалысының бір жылдан бір жарым жылға өсуінің өзі міне 2023 жылдан бастап енгізіледі де, оның нәтижесін көріп бастаймыз. Сонымен қатар балаларға арналған ұлттық қордың бір бөлігінің берілуі, оның барлығы да осы 23 жылдан бастап енгізіле бастайды. Олардың енгізілу механизмдері жазыла бастайды және заңнамалық тұрғыдан оның барлығы да енгізіле бастайтын болады. Яғни келесі жылы экономикалық және әлеуметтік өзгерістерді күрделі болатынына сеніміз. Және ол президенттің жолдауында айтылып, әрі қарай үкіметтің жұмысында көрініс табатын болады. Рахмет, Индира ханым. Бізбен бірге саясаттанушы Майгелдинов мырза шықты. Сізге сұрақ қойсақ, жалпы 3,5 жыл бұрын басталған саяси өзгерістердің нәтижесін қазіргі таңда біз көре бастадық па? Не айтасыз, Қазбек мырза? Қайырлы күн. Жоғарыда айтылған спикердің сөзі жалғасы ретінде айтуға болады. Мысалы, қазіргі таңда, өздеріңіз білесіз, әсіресе биылғы жылдың басы қасіретті қаңтармен басталған болатын. Осы қасіретті қаңтардан кейін, наурыз айында
президент Қасым-Жомарт Кемелұлы алғашқы саяси реформалар бойынша жолдауымен шықты, ал күз айында қыркүйекте экономикалық әлеметтік мәселелер бойынша. Енді осы бүгінгі таңдағы наурыз айынан 6 айлық уақыт мерзімді алатын болсақ, сол уақыттың өзінде, алдағы 3 жылды алмаған өзінде, жалпы мына саяси реформалардың нақты қадамдары жасалды. Әуелі мына 2019 жылы президент келген кезде ең басты қағидасы әуелі экономика және одан кейін саясат емес, керісінше әуелі саясат, яғни саяси модернизацияны жасап алу, соның негізінде экономиканы дамыту деп ұсынған болатын. Естуші мемлекет деген қағиданы білеміз, иә. Нәтижесінде бүгінгі таңда мысалы президент жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесін құру арқылы 5 саяси реформалар пакеті қабылданды. Ал қаңтар оқиғасынан кейін осы саяси реформалар пакетінің жалғасы ретінде 2 электоралдық циклдың куәгері болдық, барлығымыз қатыстық. Бұл ең маңыздысы жалпыұлттық референдум, конституциялық өзгерістерге бойынша маусым айында өткен және президенттің кезектен тыс сайлауы. Бұл 2 электоралдық циклдың маңыздылығы сонда, ең әуелі халықпен, яғни жалпыұлттық диалог арқылы халықтың, қоғамның сұранысына сай сол қоғамның қатысуымен конституцияның 1/3 бөлігін өзгерттік. Ал ол өзгертулер президент өзінен бастады. Біріншіден ол билеуші партияның құрамынан шықты. Одан кейін өзінің өкілеттіктерін шектеді. Нәтижесінде мысалы 7 жылдық бір мерзімдік президенттік мерзімнің бекітілуінің өзі бұл президенттің алдағы уақытта мысалы саяси қандай да бір монополияға тежеу жасау үшін жасалынып отыр. Ал екінші бір мәселе, үлкен мәселе, ол еліміздің әрбір азаматы жалпы биліктің жұмысына тікелей қатысуға мүмкіндік алуға жағдай жасау, алғышарттар жасау. Біріншісі не жасалды? Яғни саяси партиялар заңына сәйкес бұрын, мысалы осыдан 2-3 жыл бұрын 20 мың адамға жет болса бір саяси партия құруға, оны біз деген 40 мың 20 мыңға дейін түсірдік, ал қазіргі таңда 5 мың адамға дейін межесі түсірілді. Бұл яғни еліміздегі түрлі жаңа саяси күштердің пайда болу үшін жасалып отыр. Ал екіншісі, бұл алдағы 23 жылы өтетін кезектің тыс парламент сайлауы. Ондағы ең басты өзгешелік бұл яғни аралас мажоритарлы пропорционалды сайлау жүйесінің енгізілуі. Тіпті мына мажоритарлық жүйенің мәжіліс деңгейінде 70-30 болса, облыс деңгейінде 50-50, ал қала аудан деңгейінде 100%-дық мажоритарлық жүйеге көшу, бұл яғни ел азаматтарының депутат болуға, билікке араласуына, жалпы билікке қатыстығын арттыру үшін жасалып отырған ең негізгі саяси өзгерістер деп білемін. Сондықтан мұның барлығын біз қазірдің өзінде әсіресе мына конституциялық соттың құрылуының өзі бұл адам құқықтары мәселесіндегі ең үлкен адымды қадам деп есептеймін. Өйткені біріншіден конституциялық сот бұл ешбір билік тармағына бағынбайтын, өзінің жеке дара шешімі бар, жоғарғы соттан да шешімі жоғары билік заң институты құрылып отыр. Бұл жайында сәлден кейін айтамыз, жалпы елдің алдағы дамуында парламенттің рөлі қандай болады? Алдағы дамуында мен ойлаймын, парламенттің дамуы өте жоғары болады, әсіресе азаматтық қоғамның қатысуы бұл жерде ілгерілетейін деп отыр. Әсіресе мысалы белсенді азаматтарымыз сол мажоритарлық жүйенің өзімен, 30%-дық жүйемен енуінің өзі бұл елдегі түрлі саяси көзқарастардағы түрлі әлеуметтік топтардың осы жоғары заң билігіндегі орын алуға мүмкіндік алып отырғаны, бұл шын мәнінде қазіргі таңдағы мына еліміздегі саяси реформалардың бір көрінісі деп айтуға болады. Одан кейін сіз білесіз, жалпы бірқатар өкілеттіктер президенттен парламентке, орталықтан аймақтарға берілгенін білеміз. Бұдан енді дәл қазіргі таңда аймақтардың қолы ұзарып жатыр деп әрине, бұл жерде қараңыз, ең біріншіден мына жергілікті өзін өзі басқаруды күшейтуге байланысты президент 2019-дан бастап қолға алған болатын. Қандай дейсіз ғой? Біріншіден бұл өзін өзі басқару туралы, жергілікті өзін өзі басқару туралы концепция құрылған болды. 2025-ке дейін бұл концепция аясында мысалы 4-ші бюджет пайда болды, иә, яғни ауылды елді мекендер өз бюджетін өзі пайдалана алуға мүмкіндік алды. Одан бөлек мысалы конституциялық өзгерістерге байланысты бұрын егер облыс әкімдері мен олардың орынбасарлары жергілікті филиал, партия филиалының басшысы болатын болса, енді ондай болмайды. Енді облыс әкімдері мен облыс әкімінің орынбасарлары
партия қатыстығы жоқ. Одан кейін мәслихаттарға да байланысты. Егер бұрын мәслихаттың төрағасы болып, әкімдіктің хатшысы болатын болса, енді мәслихаттың төрағасын мәслихат депутаттары өздері сайлайтын болады. Және де ең бастысы, өзіңіз айтып отырғандай, жергілікті өзін басқару қандай мүмкіндік береді. Мажоритарлық жүйемен келген депутаттардың өзі алдағы уақытта мына әкімдердің мәслихаттағы бұрынғыдай мәслихат әкімдердің қол шоқпары өзінің айтқанын істететін деген қауесет енді жоққа шығарылатын болады. Шын мәнінде мәслихат бұл азаматтық қоғамның жергілікті тұрғындардың мүддесін көздейтін нағыз жергілікті өзін өзі басқару институты болып дамитын болады. Сондықтан бұл тұрғыдан алған кезде жергілікті өзін өзі басқарудағы артықшылықтар осында. Және де бұрын мысалы президент өкілеттілігін шектеудегі ең маңыздысы әкімдерді өзі сайлайтын болса, енді президент ұсыну арқылы, яғни мысалы облыс әкімінің өзін екі-үш үміткерді, кем дегенде екі үміткерді ұсыну арқылы облыстық мәслихатпен ақылдаса отырып сайлайтын болады. Яғни бұл жерде біз көріп отырмыз, орталықсыздандыру процесі жүріп жатыр. Енді жергілікті өзін өзі басқарудың жауапкершілігі де бір жағынан артатын болады. Одан кейін сіз атап өткен төртінші бюджет жалпы жеткілікті ме? Бұл бюджетті алдағы уақытта жетілдіру керек деп ойлайсыз ба? Менің ойымша, енді мысалы қазір әсіресе әрбір әкімдікте, одан кейін министрлікте, мемлекеттік органдарда қоғамдық кеңестер құрылып жатыр, өз жұмысын тиісті деңгейде атқарып жатыр. Бұл да бір азаматтық қоғамның, яғни азаматтық бақылау, азаматтық мониторинг жасауға өкілеттілігін алғандығы, бұл еліміздегі азаматтық қоғамның алға басқандығын көрсетіп отыр. Ал енді алдағы уақытта төртінші бюджеттен бөлек, мысалы аудандық, қалалық деңгейдегі бюджетін өз-өзіне беру, қолдануға мүмкіндік жасау, бұл әрине 2025 жылға дейінгі жоғарыда айтылған концепцияны одан әрі жетілдіруге жасалатын қадамдар деп ойлаймын. Бірақ ол үшін ең алдымен біз әуелі жергілікті өзін өзі басқару, жергілікті әкімдіктер, жергілікті билік жалпы осындай жауапкершілікке дайын ба, және де бұл мындай өзгерістер болған жағдайда қаншалықты ертеңгі күні мысалы өз тұрғындары халық алдында осы бюджетті игерумен оны жүзеге асыру бойынша аталмыш жергілікті өзін өзі басқарудың қауқары жетеді. Яғни біз бұны сатымен жасауымыз керек. Жаңа жоғарыда Индира ханым дұрыс айтып кетті, мысалы ең жергілікті өзін өзі басқаруда жаңа бюджетке өтпес бұрын әкімдерге байланысты көп сұрақтар болды. Мысалы ауыл әкімдерін тікелей сайлауға көшіп жатыр, аудан әкімдерін тікелей сайлауға көшеміз. Бұйыртса қала, облыс әкіміне дейін мүмкін баратын шығар, бірақ мұның барлығы біз қадам қадаммен жасап отырмыз. Тура сол сияқты ауылдан басталған төртінші бюджет, ол мүмкін алдағы уақытта өміршеңдігін көрсетсе осы деңгейде, онда мүмкін бұл тәжірибені ары қарай жоғары деңгейде көтеруге қадамдар жасалатын шығар. Рахмет сізге. Бізбен байланысқа Абзал Бекбосынов қосылды. Әбеке, естіп тұрсаңыз, жалпы адам құқықтары жөніндегі уәкілге конституциялық кепілдік пен иммунитет не үшін керек, осыны түсіндіріп беріңізші. Кеш жарық, келе жатқан жаңа жылдарыңызбен баршаңызды. Мынау жаңа алдында спикерлер керемет айтып кетті. Нағыз осы адам құқығына келіп тірелетін болсақ, мәселені айтатын болсақ, бұл адам құқық қорғау жөніндегі комиссияның өзі барлығымызға белгілідей осы референдумда арнайы институт ретінде арнайы баппен конституциямызға енгізіп, өзгерістер енгізіп, соны конституциямызға бекіттік, ата заңымызға. Оның өзі үлкен роль атқарады, әділет Қазақстанның мемлекетіміздің келешегіне, өрлеуіне, құқықтық дамуына үлкен рөлі, маңызы деп өз басым санаймын. Және сонымен қатар менімен барша қазақстандықтар келіседі деп ойлаймын. Өйткені бұның өзі адамның құқығын қорғау мәселесінде тікелей арызданып, тікелей бас прокуратура арқылы, болмаса адам құқық қорғау комиссиясы, институт арқылы, осы өкілеттік арқылы өзінің шағымын мынау жаңа күні кеше құрылған, бүгін президентіміздің жарлығымен тағайындалған төрағаға, сол жоғары конституциялық сотқа өзінің шағымын жазып, арызын жазып, өзінің құқығын қорғай алады. Соның өзі үлкен, бұл әділетті Қазақстанға үлкен қадам. оған себеп, мысалы қарап отырсаңыздар, мынау арада бір жылда өтіп бара жатыр, мына қайғылы қаңтар дейміз, мынау қаңтар жағдайында, оқиғасында, қазіретті қаңтар, қайғылы қаңтарда мынау көптеген осы институт, осы адамдардың құқығын қорғап, жастан жас жаңағы қамауда отырған адамдардың құқығын қорғап көптеген жұмыстар атқарылды. Сол себептен міне президентімізде осы арнайы осы институтты конституцияға енгізіп, ата заңымызға енгізіп, оны дербес екендігін, ешкімге бағынбайтындығын,
бөлек институт екен енгізіп, не осы заңымызға, ата заңымызға енгізген болатын. Сон референдум арқылы сон барлығымыз міне бір ауыздан қолдап осы заңды қабылдағанбыз. Сол себептен келешекте ойлаймын, әділет Қазақстан, жаңа Қазақстанға ол үлкен институт, үлкен жетістіктерге жетеміз, адамның құқығын қорғау жөнінде үлкен мәселелерді талқылаймыз. Сол себептен мынау президент жанындағы адам қорғау жөніндегі комиссияның өзінде мысалы осы істеліп жатқан жұмыстары өте үлкен. Сол себептен ойлаймын, келешекте алла бұйыртса барлығы жақсы, адамның құқығы жақсы деңгейде, жоғары деңгейде қорғалады деп мен өз басым санаймын. Абзал мырза, енді үлкен өзгерістер болып жатыр ғой. Сол үлкен өзгерістерді рет-ретімен қарапайым тілмен көпшілікке, халыққа түсіндірейік. Конституциялық сот азаматтардың өтініштерін қандай жағдайда қарайды? Жалпы қандай өтініш қарайды? Осыны қарапайым тілмен түсіндіріңізші жалпы. Ханықты жалпы тілмен айтқан кезде, мысалы, кез келген азамат бір заңда өзінің болмаса өзге біреудің нормативті заңдарда бұзылған құқықты көріп, осы бас прокуратура арқылы болмаса өкілеттік адам қорғау жөнінде өкілеттік арқылы өкіл арқылы конституциялық сотқа шағымданып сол бұзылған құқықты өзгерте алады. Яғни өзінің құқығын қорғай отыра осы заңға өзгеріс жасай алады. Міне оны кез келген адам, егер ол былайша айтқанда бір адамның арқасында мың адамға ол үлкен жеңістік, үлкен қадам. Яғни бізде бір адам сол кемшілікті тапса, сол заңның бұзушылығын тапса, адам құқығына қатысты сол нормативті актіні жаңа конституциялық сотқа арызданып өзінің құқығын қорғай алады. Сол соны ұмытпау керек. Ол деген бір адамның арқасында қаншама мыңдаған адамның құқығын қорғауға болады. Яғни өзінің жаңағы заң бұзылып тұрған заңды көре тұра үндемей қалмай соны шағымданып сонда өзгерістер жасай алады. Сол үлкен бір қағидасы, үлкен бір жеңістігі сол. Сол үшін болған кез келген адам өзінің құқығын қорғау үшін, өзінің жаңағы бұны басқа мынау сот жүйесімен шатастыруға болмайды. Өйткені бұл ауданды, қалалық, болмаса жаңа облыстық соттармен, сот жүйесімен шатастыруға болмайды. Бұл конституциялық соттың өзінің бөлек институт, ол тікелей ешкімге бағынбайтын жаңа, яғни осы адамның құқығын, осы бұзылып жатқан заңдарды талқылайтын, өзгерістер енгізетін, сол бұзылған заңдарды реттейтін сонда үлкен институт. Сол үшін ол келешекте мынау алдымызда мынау құрып жатқан әділетті жаңа Қазақстанға үлкен рөл атқарылады. Ешкімге бағынбайды деп қалдыңыз, ешкімге бағынбай ма сонда? Жоқ, бағынбағанда дербес өзі бөлек институт. Тікелей жаңа президентке есеп беретін сондай тікелей өз институт. Бөлек сотпен мынандай сотпен шатастыруға болмайды деп соны айтқым келген. Рахмет, Абзал мырза. Индира ханым, енді өзіңіз көріп жатсыз, ендігі жылдан бастап, қаңтардан бастап конституциялық сот жұмысын бастайды. Адам құқығы жөніндегі уәкіл лауазымы бар. Жалпы осындай өзгерістердің бәрі алдағы біздің қоғамның дамуына қалай әсер етеді, қалайша әсер етпек? Жалпы бұл өзгерістер біздің конституциямызда жазылған ең негізгі баптардың бірінің жұмысын нақты шегендеп жатыр. Яғни елімізде ең бастысы адам, оның құқықтары мен бостандықтары деген баптың жүзеге асырылуы осы құрылымдар арқылы да көрініс табатын болады. Яғни адам құқықтары жөніндегі уәкіл бұл барлық адамдардың қандай жағдайда болмасын құқықтарының сақталуын қамтамасыз етеді. Түге бағытталған үлкен институт. Адам құқықтары жөніндегі уәкілдің әлеуеті өсті, яғни ол конституциялық мәртебеге ие болды және оның жан жақтағы аумақтарда, облыстарда өкілдері пайда болды және бұл мемлекеттік қызмет деңгейіне өсті, яғни олардың статусы да өзгерді. Сонымен қатар конституциялық сотта азаматтардың конституциялық құқықтарының сақталуын қамтамасыз етеді. Айырмашылығы, яғни егер де бұрын конституциялық кеңес болса, қазір конституциялық сот, айырмашылығы, басты айырмашылығы қандай топ құрамдары, яғни қандай азаматтар бұл институттарға жүгіне алады. Егер де конституциялық кеңеске жүгіне алатын белгілі бір институттар ғана болатын болса, яғни бұл судьялар және
нақты бір саяси институттар қазіргі кезде конституциялық сот болған кезде оған әр азамат өзі өзінің бір мәселелерін жолдай алады, бірақ ең басты мәселе бұл конституциялық құқықтардың қамтамасыз етілуіне байланысты болса. Яғни біз байқап жатқанымыздай адамдардың құқықтарының сақталуы бізде алдағы кезекке шығып жатыр. Яғни осы жерде түсіндіріп кету керек секілді, жалпы конституциялық құқық дегеннің өзі мысалы күнделікті сотқа шағымданатын дүниелер емес. Яғни оның да өзінің бір мәртебесі. Лайықты мәселе болу керек. Лайықты мәселе болу керек. Мысалы, адамдардың құқықтары, бостандықтары, адамдардың сайлауға деген құқығы. Мысалы, бұл жерде азаматтардың еңбек кодексінде көрсетілген және еңбек кодексімен реттелетін мәселелер бойынша біз конституциялық сотқа жүгіне алмаймыз. Осыны түсініп алу керек. Яғни бұл тек қана конституциялық заңнамамен және конституциядағы баптармен реттелетін мәселелерді қарау керек. Және бұл бойынша мен пікірімше саясаттанушы ретінде азаматтарға арнайы жадынамаларды дайындау керек. Себебі бүгінгі күні мысалы қарапайым азаматтар оның құқықтық білімі болмаса, қандай құқықтарды біз конституциялық сот арқылы, қандай мәселелерді біз қарапайым сот арқылы шешетінін жырат алмайды. Сондықтан да сіздің сұрағыңыз дұрыс және бұл сұраққа жауапты осы саладағы конституциялық құқықпен айналысатын азаматтардың пайымдауымен қарапайым тілде жадынама ретінде әлеуметтік желілер арқылы және жалпы ақпарат құралдары арқылы азаматтарға да түсіндіріп тарату керек деген ойдамын. Жақсы, сіз айтқан мәселеге қатысты әріптесіңіздің алып қосар бар ма екен, Қазыбек мырза? Жалпы конституциялық сот қа біздің қоғамда қаншалықты сұраныс болады деп өз басыңыз есептейсіз алдағы уақытта? Біздің қоғамда мына ең түйткіл мәселелердің бірі бұл әділеттілікке деген сұраныс, әділетсіздікке деген азаматтардың үлкен күйініші бар. Осы әділеттілікті іздеген кезде біз ең басты, ең алдымен бұл адам өз құқықтарынан бастайды. Жаңа жоғарыда әріптесім айтып кетті, ең маңызды мәселе бұл жерде біз деген мысалы құқықтық сананы өсіруіміз керек. Құқықтық сана дегеніміз не? Бізде әлбетте көп жағдайда әсіресе мына аудан деңгейінде, қала деңгейінде, тіпті облыс жоғары сот деңгейіндегі түрлі істер қаралған кезде азаматтар көбінесе немесе мына қорғаушының қызметіне жүгінеді көп жағдайда. Бірақ мына өз құқықтарына келген кезде өзі конституциялық баптарда көп емес, конституциялық баптарды білу бұл әрбір азаматтың міндеті деп білу керек. Екіншіден мысалы қандай заңнама деген кезде мәселе бұл жерде заңнамада тұрған жоқ, сонымен қатар кодекстер мен нормаларда тұр. Денсаулыққа деген, білім алуға деген, еңбек жасауға деген барлық құқықтарымыз кодекстарда жазылған. Бірақ егер де қандай да бір тармағы, ешбір заң бұл түпкілікті заң болып саналмайды. Кезі келген заңның ішінде шикілік болуы мүмкін. Бірақ оны қандай да бір жағдайға байланысты азамат егер байқайтын болса және де өзінің конституциялық құқығы бұзылды дейтін болса, міндетті түрде жүгінуге мүмкіндік алып отыр. Және де ең тағы да бір салыстырмалы түрде айта кетейік, мұндай конституциялық жалпы баптарға байланысты адам құқықтарының бұзылуына орай азаматтардың жүгінуі мына Америка Құрама Штаттарының тарихында өте көп болған, қазіргі күнге дейін жалғасып жатыр. Мысалы, кез келген кинофильм немесе қандай да бір процесті қарайтын болсаңыздар, азаматтар ең біріншіден менің конституциядағы осындай бабым бұзылды деп сотқа уәж айтады. Бізде осындай уәж айтатындай оған арнайы институт болған жоқ. Ал енді конституциялық соттың осындай институт ретінде пайда болуы ол азаматтардың өз құқықтарын қорғауға тағы да бір саты жоғары мүмкіндік пайда болғандығын көрсетіп отыр. Сондықтан осы тұрғыдан алған кезде енді ең бастысы аталмыш сотта азаматтардың қандай да бір құқық бұзушылық бойынша өтініштердің келуі бұл әлбетте азаматтардың өздерінің құқықтарының білуіне байланысты. Сондықтан құқықтық сананы көтеру мәселесі бұл параллельді түрде жүру керек және де бұл тек қана біздің кең түрлі санаттағы азаматтарды емес, мектеп табалдырынан бастап үйрету керек деп ойлаймын. Рахмет сізге. Абзал мырза, сізге сұрақ, түсіндіріп кетіңізші, жалпы кез келген адам конституциялық сотқа тікелей шағым айта ала ма, әлде міндетті түрде бас прокурор мен адам құқықтары жөніндегі уәкілге жүгініп барып шағым айта ма? Жаңа спикерлер жақсы айтып кетті, Индира ханым да жақсы түсіндіріп айтып кетті. Бұл жерде негізі заңның өзінде көзделген жаңа бас прокуратура арқылы және жаңа адам қорғау өкілеттілігі арқылы шағым айталады. Жаңа мына өзімізге белгілі болғандай мынау бүгін күні бүгін тағайындалған Эльвира Азимованың өзінің төрағасы болып тағайындалды.
сол кісінің айта кету керек, мынау осы қаңтар оқиғасынан кейін көп деген жұмыстары атқарылды, осы тікелей осы институттың өзінің рөлі үлкен болды. Сол себептен қазіргі таңда осы екі не арқылы шағымдану, кез келген адам өзінің шағымын білдіре алады. Мен ойлаймын, келешекте мынау өкілеттілік, адам қорғау өкілеттілігі жақсы жұмыс атқарады деп ойлаймын. Негізі осы екі орган арқылы, екі институт арқылы өзінің шағымын білдіре алады. Және бағана айтып кеткенде, бұны жаңағы көптеген мынау ғаламтор арқылы және осы үйрету, талқылап халыққа өсіп жеткізу, ол кез келген мынау біздің парызымыз, біздің жұмысымыз. Сол үшін мынау халыққа жеткізіп, жалпақ тілмен, қарапайым тілмен жеткізіп беру, әркім өзінің құқығын қорғау керек, қорғауға міндетті. Рахмет, Абзал мырза. Индира ханым, жалпы ендігі жылы болатын елеулі саяси оқиғалардың бірі мәжіліс пен мәслихаттардың сайлауы. Жалпы бұл сайлау бұрнағы жылдардағы сайлауларға қарағанда әлдеқайда тартысты болады деп қазірден бастап болжам айтып жүрген сіздің әріптестеріңіз бар. Саясаттанушы ретінде сіз келісесіз бе? Иә, әрине келісемін. Себебі сайлаудың жалпы сайлау жүйесі өзгерді. Егер бұрындары мәжіліс депутаттарының саны 107 болып, олардың 98-і партиялық тізіммен сайланатын болса, қарапайым сайлаушы тұрғысынан қарайықшы, сайлауға барған кезде партиялардың тізімі тұрады бюллетенде, өзі қалаған партиясын таңдап, дауысты солай беретін. Қазіргі кезде сайлау бюллетені күрделірек болады. Яғни бұл жерде біз мәжіліс депутаттарын сайлаған кезде бірінші бюллетенге біз қай партияға дауыс беретінімізді таңдайтын болсақ, екінші бюллетенде мәжіліске біздің округтан сайланатын мажоритарлы формат арқылы қандай үміткерді депутат ретінде көргіміз келіп тұр, соны белгілейтін боламыз. Яғни біз адамды таңдаймыз және партияны таңдаймыз, қарапайым айтқанда. Дәл сондай процедура облыстық мәслихаттарды сайлау кезінде де болады. Бірақ бір өзгешелігі, егер мәжіліс депутаттарының 70% партиялық тізіммен сайланса, 30% мажоритарлы тізіммен сайланатын болады. Ал облыстық мәслихаттар 50-50, яғни жартысы партиялық тізіммен, жартысын осы біз мажоритарлы тізіммен, яғни тікелей азаматтарды сайлау арқылы таңдай алатын боламыз. Ал аудандық мәслихаттар бұл жерде толығымен мажоритарлы формат арқылы сайлайтын боламыз. Ол дегеніміз, біз партияларды мүлдем сайламаймыз осы аудандық мәслихаттарға, тек қана азаматтарды өз округымыздан ұсынылып жатқан үміткерлерді ғана сайлайтын боламыз. Өзгеріс осы да. Яғни бұл азаматтық қоғамның дамуына үлкен бір серпіліс береді және қоғамның қаншалықты саяси белсенділігін көрсетеді бірінші кезекте, екінші кезекте оның әрі қарай қарқынды дамуына және оның саясилануына да үлкен бір қадам екені анық болады. Сол кезде сайлау кампанияларды өзгеше болады. Егер бұрындары біз тек қана саяси партиялардың сайлау кампанияларын ғана бақылап отырсақ, енді әр азамат өзінің сайлау кампаниясын жүргізетін болады. Осы тұста бір ерекшелік, мысалы саяси партиялар былтырғы сайлауды алып қарайтын болсақ, 2021 жылы өткен сайлауды қарайтын болсақ, көптеген партиялар өзінің сайлау алды үгіт насихат компаниясын тек қана орталық деңгейінде жүргізді. Аумақтық деңгейде, аудандық деңгейде сайлау компанияларын жүргізген және соған арнайы бағдарлама жазған партия бірен-саран деп айтуға болады. Ал ендігі кезекте осы аудандық мәслихатқа депутат болып үміткер ретінде тіркелген азаматтар тек қана сол ауданның мәселесін ғана өзінің сайлауалды компаниясына шығаратын болады. Яғни ауданның мәселелері енді бірінші кезекке қойылатын болады. Ең үлкен өзгеріс осы аудандық деңгейде болады деп ойлаймын мен. Сонымен қатар, егер осы сайлаудың тағы бір өзгешелігіне қарайтын болсақ, бұл сайлаудың нәтижесінде сайланғаннан кейін қайтарымды мандаттың да жүзеге асырылуына мүмкіндік беретін болады. Яғни сайланған депутаттар сайланып, мажоритарлық форматта сайланған депутаттар бір сайланғанымен отырып 5 жыл бойы жұмыс істейді деген емес, оларды бір жылдан кейін өзінің сайлаушыларының бір дауыстары мен наказдарына
көңіл тоймаса, сол сайлаушылар оны уәдесін орындамады деп шағымданған жағдайда мандатты қайтарып алуы мүмкін. Мүмкін. Ол енді арнайы процедура, оны да жүзеге асырудың белгілі бір тетіктері бар, бірақ осы механизм қалай болса да жүзеге асырылуы мүмкін, және оны сайланған депутаттар қашанда естерінде ұстап жүру керек. Жақсы, құрметті спикерлер, біздің уақытымыз аяқталып қалған екен. Уақыт бөліп бізге сұхбат бергендеріңізге алғыс айтам. Алдағы жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Сонымен бүгінгі күн тәртібі бағдарламасы тәмам. Сау болыңыздар.